Уралда референдум күні 130 дауыс беру учаскесі жұмыс істейтін болады. Өздеріңізге мәлім 6 қазан жексенбіде Қазақстанда атом электр станциясының құрылысы бойынша референдум өтеді. Республика азаматтары жаңа бастаманы қолдайтынын немесе қарсылығын дауыс беру арқылы шешпек. Дауыс берудің ережелері мен ерекшеліктері туралы келесі сюжетте. Ел болашағы үшін маңызды таңдау жасауға санаулы күндер қалды. Соған сай дауыс беру учаскелерінің дайындық барысын бақылап көрдік. Орал қаласында 360 мыңға жуық тұрғын бар болса, олардың 233498-і дауыс беруге құқылы. Референдумға кәмелетке толған барлық Қазақстан азаматтары қатысуы тиіс. Тек сот үкімі шыққан адамдардың дауыс беру құқығы шектелген. Қазір барлық учаскелерде жоспардағы соңғы жұмыстар жүргізілуде. Сондай-ақ референдум ұйымдастыруда мамандар арнайы біліктілік оқытуынан өткен. Қазір енді ең басты жұмыс жүргізіліп жатырған осы 20 күн бұрын күнтізбелік іс жоспар бойынша тізімдер алынды да азаматтардың референдумге қатысуға құқығы бар азаматтардың тізімдері алынып сол комиссия референдум комиссиялар жұмысқа кірісіп кетті. Ең бастысы қазір әрбір сол азаматқа барып жаңа шақыру қағаздарын тарату. Үлкен қала үлкен болғасын, әрине ол жұмыс әлі де жүргізілуде, бірақ енді 90% барып болды деп айта аламыз, апарып берді деп. Дегенменен қазір кім үйлерінде болған жоқ, сол жұмыс қазір аяқталуда. Қала бойынша шақыру қағаздарын тарату жұмысы 90%-ға жуық аяқталған. Қазір сайлаушылар тізімін нақтылау бойынша үлкен міндеттер қойылыпты. Дауыс беруге қатыса алмайтын зейнеткерлер, науқастар немесе оларды қамқорлығына алған жандар үйден өтініш бере алады. Мұндай өтініштер 6 қазан күні сағат 12:00-ге дейін қабылданады. Бұл нөмірі 268-ші референдум учаскесі. Участок Нұрсұлтан Назарбаев 170 мекенжайына орналасқан. Яғни Жақанша Дос Мұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледждің ғимаратында. Біздің осы участок бойынша 1421 сайлаушы тізімде бар. Енді қазіргі таңда жалпы сайлауға біздің учаскелік референдум комиссия толығымен дайын. Бүгінгі таңда үйден дауыс беруге қатысты 1000-ға жуық өтініш түскен. Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесі бойынша референдум 6 қазан күні таңертең сағат 7-де басталып, кешкі 8-ге дейін жалғасады. Кейін бірден заңға сәйкес 12 сағат ішінде халық дауысы саналатын болады. Ахмет Ғалам, Нұрлан Кунашев, Азылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.